Балалар, мынау Қорқыт ата кесенесі. Бұл Қызылорда облысы Қармақшы ауданына жақын жердегі Қорқыт станциясында орналасқан. Бұл өте сондай ерекше кесене. Қорқыт ата десе, балалар, біздің есімізге әрине қазақтың ұлттық аспабы қобыз түседі. Мына кесене самал жел тұрғанда, осы қобыз пішіндес кесенеден әдемі қобыздың үні шығады. Қазір осы қобыздың үнін біздер, балалар, тыңдаймыз. Қазір мен сіздерге қосамын. Осы кесенеден осындай әдемі қобыздың үні естіледі. Жазғы демалыс кезінде ата-аналарымен осы кесененің басына барып, әдемі қобыздың үнін тыңдауға болады. Ма балалар? Иә.